Мұнайлы ауданы Маңғыстау ауылының 42-ші үйінің тұрғындары уланып қалды. Әзірге олардың неден қалай уланғаны белгісіз. 18-ші мамыр күні болған оқыс оқиғадан бір подъездің тұрғындарына залал келген. Оқиға орнына жеткен дәрігерлер, құтқарушылар мен тәртіп сақшылары 20 тұрғынды ауруханаға жеткізген. Естігендер алғашқы медициналық көмектен соң үйлеріне қайтарылды. Ал олардың подъезі мен пәтерін тексерген мамандар қауіпсіз екенін айтып, үйге қайтуға рұқсат берген. Ал күмән келтіргендер сол маңдағы жатақханаға орналастырылды. Санитарлық арнаулы зертханалардан арнаулы жаңағы мамандар шақырылып, өздерінің приборларымен қарағанда, онда да ауаның құрамынан ештеңе байқалған жоқ. Бүгін таңертең бізге жаңағы өзінің офицеріне жауабын берді, ешқандай ауаның құрамында улы заттар жоқ деген. Бірақ кешегі оқиға неден болған енді белгісіздеу болып тұр.